Телескоптарды ойлап табу арқасында біздің аспанды бақылау мүмкіндігіміз де артты. Алғашқы телескопты 17 ғасырдың басында өз зерттеулерінде қолданған ұлы ғалым Галилео Галилей құрастырды. Телескоп құрылған шыны линзалар, кейде айналар жүйесінен құрастырған телескоп, жұлдыздар тобы мен комета секілді әртүрлі аспан денелерін бақылауға мүмкіндік береді. Аспанды зерттеуде қазіргі заманғы астрономиялық құрылғылар жұлдыздар шығаратын сәулені ғана емес, сонымен қатар басқа да денелерден шығатын радиосигналдарды, нақты астрономиялық денелерден шығатын табиғи рентген сәулелерін қолданады. Бұлт немесе тұман ластанған аспан ғаламды бақылауды қиындатады. Сол себептен де қазір обсерваториялар бұлтсыз, таза ауасы бар биік тауда, бұлттардан жоғары аймақта салынады. Мысалға, Гавайдағы Мауна-Кеа обсерваториясын келтіруге болады. Ғарышты зерттеудегі үлкен жетістік ғарышқа Хаббл телескобының ұшырылуы болды. Ол жер атмосферасынан жоғары ұшырылғандықтан бейненің елеулі жақсаруына қол жетті. Телескоп жерден басқарылады. Жиналған мәліметтер жерге қайта жіберіледі. Кейін оны мұқият зерттейді.